Саламатсыздар ма, құрметті телекөрермен. Бүгін универ сұхбат хабарының келесі шығарылымында әйел және ғылым тақырыбын қозғаймыз. Өздеріңіз білесіздер, қазір ғылымдағы әйелдер саны жыл санап көбейіп келеді. Дегенмен бұл әйел адам бірыңғай ғылымға бет бұрмай, отбасы, қызмет мәселесін қатар алып жүреді деген сөз. Біз бұл тақырыпты әлде де кеңінен қозғайтын боламыз. Әзірге студия қонақтарын таныстырайын. Экология кафедрасының философия докторы Самал Саламатқызы Шамшеденова, және физика және техникалық пәндер кафедрасының философия докторы Жазира Құспанқызы Шадиярова. Алдымен сіздерге дәстүрлі сұрақ, ғылымға қалай келдіңіздер? Самал ханым, сіз бастасаңыз. Саламатсыздар ма, осы ғылымға келген жолым мен ең бірінші 2001 жылы осы Халел Досмұхамбетов атындағы Атырау мемлекеттік университеті болды. Ол кезде сол жылдан бастап осы экология мамандығына түсіп, одан кейін магистратурасын жалғастырып, одан кейін 2017 жылы мақсатты түрде Астана қаласына Лев Гумилев атындағы Евразиялық ұлттық университетіне мақсатты түрде түсіп, содан осы былтыр 22 жылы қорғап келдім. Енді ғылым жолында келуіміз енді осы университеттер жасап отырғасын, ол қай адамда ғылым жолында жүру керек деп түсінем. Ғылыммен айналысу керек, студенттерге білім берумен қатар, ғылым қай уақытта да қатарымен жүру керек деп ойлаймын. Жазира ханым, сіздің ғылымға келу жолыңыз қалай басталды? Біріншіден сұхбатқа шақырғандарыңызға көп рахмет. Енді мен ойлаймын, ғылымға келу жолы бірінші бакалаврдан емес, ол магистратурадан басталады деп ойлаймын. Енді ол кезде статьяның, мақаланың не екенін, диссертацияның не екенін сол кезден бастап білдік. Мен енді 2004 жылы бірінші студент болып осы Атырау мұнай және газ институтында оқығанмын, бірақ магистратурамда сол мұнай саласы бойынша диссертация қорғағанмын метрология бағытында. Бірақ осы университетке 2011 жылы жұмысқа келгеннен кейін бірнеше жылдар жұмыс істеп келдік. Енді сол бағыттың өзгеруіне байланысты бізде мақсаттық даярлау кезінде осы Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетіне мақсаттық даярлау бойынша грант бөлінгеннен кейін сол бағытқа ауысуға тура келді. Сондықтан мен осы стандарттау және сертификаттау мамандығын оқысам да белгілі бір бағытымды осы тамақ өнімдерінің қауіпсіздігі бойынша, оның ішінде сүт өнімдерінің қауіпсіздігі бойынша, оның сапасы бойынша сол бағытымды ауыстырып осы 2017 жылы Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетіне докторантураға түсіп осылай ғылымның жолын бастап кеттік. Сіздер екеуіңізде университеттегі жас ғалымдар кеңесінің мүшесіздер. Бұл кеңес сіздерге оқу орнына, басқа жұртшылыққа не береді? Сол жөнінде қысқаша бір-екі ауыз айтып кетесіздер ме? Жас ғалымдар кеңесі әрине керек. Бұрында да осы университеттің қабырғасында болған екен. Біз енді осы 2020 докторантураны бітіріп келгеннен кейін ғана біз осы кеңестің бар екенін біліп бізді мүшелікке алды. Содан кейін біз осы кеңестің төрайымы Гүлана Таңбайқызы Бековамен бірге жұмыс істеп келеміз. Біздің әріптесіміз енді көп деген жұмыстар жасалып жатыр деп ойлаймын. Себебі бұрын осы жас ғалымдар кеңесінің төрайымдары ешқандай бағанағы осы университет жанында ғылыми кеңеске де мүше болмаған екен. Біз сол бағанағы төрайымды ұсынып, жас ғалымдардың пікірлерін сол ғылыми кеңесте айтуға мүмкіндік алатындай сондай дәрежеге жеттік. Гүлана Таңбайқызы қазір өте жақсы жұмыс істеп жатыр төрайым ретінде. Бағана мемлекеттік неше түрлі ғылыми қаржыландыратын конкурстардың барлық талаптарын бәріне түсіндіріп, қатысып көрмегені бар, бұрын қатысқаны бар конкурсқа. Бәріне семинар ретінде, былай бағана жас ғалымдардың кеңесінің отырыстарында түрлі бағана жақсы жұмыстар жасалып жатыр. Соның нәтижесі енді бар. Қазір бірнеше адам осындай семинар нәтижесінде бағанағы постдокторантураға түсіп жатыр, бағанағы басқа да ғылыми жұмыстар бойынша жұмыстарды, жобалар жасап жатыр. Самал ханым, сіз жас ғалымдар кеңесі жастарға қолдау беріп отыр деп айта аласыз ғой, да? Иә, жастарға қолдау
көрсетіп атыр. Жас ғалымдар кеңесіне тек 40-қа дейінгі жастағы жас ғалымдар қатысалады. Оның ішінде бәрі де докторлық анағы дәрежесін, PhD дәрежесін алғандар көпшілігі. Жалпы университеттен, әр факультеттен 1-2 адамнан алынған. Жазира ханым, сіз технология және инновацияларды қолдау орталығының жетекшісіз. Осы университет бойынша. Жалпы қазіргі ғалымдарға технологияны, жаңа заманауи технологияны үйрену, оқыту процесінде қолдану қиынға түсіп жатқан жоқ па? Бұл орталық негізі 2022 жылы наурыз айының 25-інде келісім шартқа қойылған ұлттық зияткерлік меншік институтымен бірге осы институттың өкілдері келген кезде ректорымыз Саламат Нұрымханұлы осы орталыққа жетекшілік етуді ұсыныс жасаған. Сол мезгілден бастап келесі айда бір жыл болады. Бұл негізі орталықтың мақсаты біздегі зияткерлік меншік, яғни оқытушылардың шығармашылықтарын авторлық қорғау мақсатында жасалған. Яғни біз патенттеу және авторлық куәлік алу бойынша түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Енді бұл инновация деп отырғанымыз, енді бұл бағанағы әдістемеге қарай кетіп қалатын шығар, бірақ бұл орталықтың мақсаты сол зияткерлік меншіктерін қорғап беру, оның маңыздылығын түсіндіру. Түсінікті. Сіз өзіңіз 4 патент пен 4 авторлық куәліктің иесіз. Иә. Бірақ көптеген ғалымдарымыз жаңалықтар ашып жатады, бірақ патент рәсімдемейді. Менің байқауымша оның себебі неде? Негізі ғылымда жүрген адам өзінің бағанағы зияткерлік меншігін қорғауды біледі деп ойлаймын. Енді біздің мысалы өзіміздің университетімізде әлі де кейбір түсінбей жатырған оқытушылар бар. Себебі именно патенттің не екенін, авторлық куәліктің қандай зияткерлік меншіктің төне жататындығын білмей жатады. Соған біз түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Енді авторлық куәлікті ғылыммен айналысатын адамдардың барлығы біледі деп ойлаймын мен. Енді біздегі қазіргі оқытушылар көбіне мына оқытушылық бағытқа кетіп қалған ғой, көбіне бағанағы зерттеу бағыт емес, оқытушылық бағытқа. Сондықтан көбінесе түсінбей жатады, бірақ барымызша түсіндіруге тырысып жатырмын. Мүмкін қиындау шығар авторлық куәлік алу, патент рәсімдеу, содан қашады деп ойламайсыз ба? Одан қашады деп ойламаймын. Мұғалімдердің, оқытушылардың жалпы патент алуға деген құштарлығы бар, бірақ оның кейбір ала алмайтын тұстары да бар. Мысалы, бағана әдістемелік жағынан, методика жағынан жасалған құрал оқулықтарға ол патент алынбайды. Оған тек қана авторлық куәлік алынады. Авторлық куәлік қазір де алдық. Осы бір жылдың ішінде біз университет бойынша 25 авторлық куәлік алдық. Енді былтыр ашылғалы бері мен осы жақында тағы бір патент алдым. Енді қалған үш патентіміз ол докторантура оқу жүрген кезде алынған. 25 аз көрсеткіш. 25 қазір, иә, бір патент 25 авторлық куәлік осы орталық ашылғалы бері алынды. Сонымен бірге жақында бізде онлайн курстарды және вебинарларды жазу студиясы ашылды. Ол жөнінде министрлік сайттарында да хабарланды. Сіз алғашқы сабақты өткіздіңіз сол жерде. Бұл студияның бізге беретін артықшылықтары қандай? Сол жөнінде тарқатып айтасыз ба? Бұл студияның артықшылықтары өте көп. Енді ол бағана дәрісті тыңдап отырған студентке де қызықтырақ жүреді. Себебі біз бұрын видео дәрістерді зуммен басқа да тек экранның өзіне қарап отырып түсіретін болсақ, ол жерде әйнекке жазып отырып бір ауаға жазып тұрған сияқты бір әсерде болады да, адамға сол бағана фокуспен көрінген кезде қызығырақ. Сосын слайдпен өзің басқарып тұра аласың, айтатын сөзіңді, ойыңды бәрін өзің басқарасың. Алдыңда бағанағы лекция бойынша бағанағы суфлер да болады, соның барлығын өзің реттеп отыра аласың. Сосын бір жақсы бұл жерде бір мысалы бір топқа арналған мысалы дәрісті біз күнде барып
мысалы, он топқа өтетін сабақ болатын болса, мысалы, я ортақ, мысалы, тарих бойынша пәндерге, мысалы, сондайларға қолдану ыңғайлы да, 10 группаға оқитын сабақты бір жазып алады да, бәріне бірдей қосып қоюға болады. Яғни ол жерде мұғалімнің уақыты үнемделеді деп ойлаймын. Біздің оқытушыларымыз бұл технологияны қазір тегіс меңгеріп отыр ма, әлде бір қосымша үйрету сабақтары бола ма? Қосымша үйрету сабақтары қажет болады. Бірақ енді мен өзім бірінші осылай ұсыныс түскесін, себебі мен осыған дейін үздік аға оқытушы конкурсына тапсырған кездегі дайындалған материалдардың негізінде ұсыныс болған. Бұрын бар екен ғой, сіз осыған түсесіз ба деп, сосын мен ешқандай қарсылық білдірген жоқпын, жақсы деп. Соның негізінде жайлап бастап түсірдік. Ол бірақ енді бағана слайдтарды жасау барысында оның оформлениесі жағынан кішкене оқытушыларға көмек қажет болады деп ойлаймын. Мысалы, мен өзім отырып оны енді бір-екі күн дайындалдым оған. Самал ханым, мен сіздің қорғаған тақырыбыңызды көрдім. Ол Қарағанды облысы Нұра өзені. Нұра өзенінің экологиялық жағдайы бойынша, қазір өзіңіз толықтырып айтып кетерсіз. Жалпы мынау аймақтағы ғалымдарға сол жергілікті жер бойынша қорғау керек деген талап қойылмайды және ондай қажеттілікте жоқ па, қалай ойлайсыз? Жалпы менің тақырыбым сол Ақмола облысының Нұра өзеніне экологиялық жағдайы бойынша алынды. Себебі сонымен түскен жылы сол тақырып бойынша проекті беріп жатыр екен, сонымен жетекшім. Сосын сол тақырып қызықтырақ болды мен үшін де. Сосын банағы проектінің, жобаның ішінде болса, ода бана қосымша біздің жұмыс жасауымызға оң нәтиже беретін болғасын, сол тақырыпты алдым. Жалпы Нұра өзені енді оны алға қарай біздің Жайық өзенімен де байланыстырып қарауға, зерттеуге болады. Жалпы ауылдық жерлердегі ақаба суларды тазартуды. Ақаба сулар деген, кешіріңіз, түсіндіріп айтып жіберсеңіз. Ақаба сулар деген банағы не септик, тұрып қалған, адам тұрғын үйлерден шыққан қалдық сулардың, мысалы, ол жерге мысалы қазып, мысалы, біздер жер атады қой, мысалы, емкісті астына кеуірлерінде болады, кеуірінде болмайды деген сияқты мысалы. Солар, мысалы, жердің астымен өзенге барып қосылады. Мысалы, біздің Атырауда көп деген ондай жағдайлар көп, мысалы, түрлі әлеуметтік желілерде көрсетіп жатады ғой, біздің Атыраудың жайығына, мысалы, қыстыгүні қардың үстімен көрініп жатады, мысалы, жайық үйлердің тұсынан сап-сары болып жайыққа ағып жатырған, мысалы, алдыңғы жылдары осы не волонтерлар көрсетіп жүрді. Мына жеке тұрғын үйлерден шығып отырған, мысалы, емкісті ішіне салмағандықтан, мысалы, сестрына емкістер салу керек қой, солар салмай тікелей қазады да, мысалы, суын жібере береді астына. Ол жер астымен барады да, сол іші отырған суымызға, жер асты суларына қосылады. Солардың, мысалы, экологиялық бағалау, соларға баға беру, қалай, мысалы, ластануы, ішуімізге жарай ма, жарамай ма деген сияқты, мысалы, сондай бағытта зерттеп қарап, одан кейін жалпы тазарту қондырғыларын ұсыну жағынан болды менің өзім диссертациялық жұмысым. Жалпы оны қолданып көрген жоқпыз да, мысалы, шетелдік банағы германиялық ғалымдардың банағы жобаларына қарап, сондай жобаларды, мысалы, шағын ауылдық жерлерге үйлесетіндей, банағы қыстың мезгіліне банағы сай келетіндей, банағы біздің климатқа сай келетіндей қондырғылар ұсынсақ, әзірлеу мақсатында диссертацияның жұмысым сондайға байланысты болды. Жалпы Жайық өзенінде сонымен байланыстырып алға қарай жұмыс жасауға да болады. Яғни сіз Қарағанды мен Атыраудан және Нұра өзені мен Жайық өзенінен ұқсастықтар көрдіңіздер ғой, экологиялық жағынан, иә? Қандай айырмашылықтар бар? Жалпы енді Нұра өзені мен Жайық өзенін салыстырсақ, екеуінің жағдайында бірдей деп алуға болады. Мысалы, біздің Жайық өзенінде жағдай қазіргі кезде өте күрделі, біресе тартылып, тайызданып,
немесе ластанулар, балығы өлулер, соның бәрі ластанудың дәрежесі өте үлкен дегенді білдіреді. Сондықтан банағыдай тазарту қондырғыларын біздің ауылдық жерлерде де банағы сулардың мәземес екені белгілі ғой. Сынуға болады осындай банағы қондырғыларды ауылдық жерлерде де. Қазір өздеріңіз білесіздер, ғылымдағы коммерциализациялау тақырыбы жиі көтеріліп жүр. Осы орайда сіздің айтып отырған су тазарту қондырғысын қазір бастап ұсынуға бола ма? Мысалы, біздің ірі компанияларға немесе ертерек пе? Жалпы бұндай ұсыныстар университет үлкен көлемде ұсыныс жасаса жақсырақ. Енді бір адамның, мысалы, мен қазір бір жерге барып айтсам, ол ешкім маған ондай көңіл бөлмеуі мүмкін. Ал оны үлкен кәдімгі жоба ретінде қарап, банағы университет ұсыныс жасаса, мүмкін ондай коммерциялық көмектер болуы мүмкін. Сіздікі көлемді жоба ғой, иә, менің түсінгенім? Иә, жалпы көлемдік жоба. Жазира ханымда ешкі сүтіне құрма қосылған йогурт технологиясы бар. Бұл ғылыми жаңалықтың қазіргі беталысы қалай болып жатыр? Коммерциализация тұрғысынан айтсақ та. Yeah, енді әрине бұл Астанадағы зеренді, асыл тұқымды зерен шаруашылығында негізінде жасалған. Сол жерде біз осы технологияны енгізгенбіз. Енді бізде Атырауда әрине сарайшық бағана асыл тұқымды ешкі шаруашылығы бар. Ол жерде де енді әлі өзім жалпы ауызша былай айтып көргенмен, бірақ басшылық тарапынан осындай жаңа өнімдерді жасауға біздің мүмкіндігіміз бар екенін солай жеткізілетін болса, енді әрине ол адамдар да қолдайды деп ойлаймын. Бірақ енді жеке адам болып, самал айтпақшы, жеке адам емес, бұл университеттің атынан осындай жобалардың бар екендігі айтылатын болса, енді қолдайды деп ойлаймын. Әрине, ол ондай өнім өндіретін жеке бағана шаруашылықтарға жаңа өнімнің керегі сөзсіз. Самал ханым, мен жаңа сізден ғылыми жұмысыңызды неге Қарағанды облысынан алдыңыз деп бекер сұраған жоқпын. Өйткені сіз 6 баланың анасысыз. Мен сіздің кеше ғылыми жолыңызды қарағам, сонда сіз бірінде жаңбырдың арасымен жүргенде бір баладан кейін магистратура, тағы бір баладан кейін ғылыми жұмыс, былай жүріп өткенсіз. Жалпы қалай отбасы тірлігін, жұмысты, ғылымды ұштастырып алып жүруге болады? Құпиясы неде мұның? Рахмет. Жалпы отбасымен бірге ғылымды алып жүруге болады. Ол кезде банағы қолдау. Банағы мен жолдасым, ата-енем, өзім әке-шешем қолдауымен осындай жетістікке жетіп жатырмын. Ол енді бір өзім бәріне, алты баламен бәрін бітірем деп ойламайым. Сондықтан банағы оқуға осы кетерде де банағы енем, ата-енемнің бала бағып қалам, жолдасым бар деп қолдау көрсеткеннің бәрінің арқасында осылай жетістікке жетіп жатырмын. Жалпы адам өзінің мақсатына жетейін десе, қай кезде де ештеңе кедергі болмайды. Қолдаулар көрсететін банағыдай үйден өзінің жақын адамдарының қолдауы керек қой. Одан кейін банағы өзінің банағы ішкі мақсатың бана жетем деген, өзім сол жетістікке жетем десең, ол әр өзіңнен бастамасаң енді басқа адамда қолдау көрсетпейді ғой. Бір өзіңнен де сондай барам, жасайым, істейім, осыған жетем десеңіз, жасауға жетуге болады. Иә, алты баланың анасымын, шүкір бәрі өсіп жатыр, өніп жатыр, оқуларында өзімде жұмысымда бәрін үлгеріп жатырмын. Жалпы жетуге болады бәріне де. Жазира ханым, сіз не айтасыз? Сіз екі бала тәрбиелеп отырсыз. Енді отбасымен ғылымды алып жүрудің сол баға сама айтпақшы ешқандай кедергісі жоқ. Енді ол жасайым деген мақсат қойған адамға бәрі болады. Главное желание болу керек. Істеймін, осы мақсатқа жетем, жетістікке жетем деген адамның барлығы да
ешқандай қиындыққа қарамай жетеді деп ойлаймын. Әрине, сол отбасының ата-ана, бауырлардың, ата-ене, бағана жолдасы деген сияқтылардың барынде қолдауы маңызды. Менің сіздердің сөздеріңізден түсінгенім, бірінші жан-жағының қолдауы, саған осы да жетпей ме деген сөз айтылмайды, яғни жан-жақтан. Екіншіден, бұл адамның өзіне де байланысты, иә? Өзінің енді, ол жасағысы келмесе іштеңе болмайды ғой. Өзінің бана ынтасы болу керек, соны жасайым, осыған жетем деген. Содан кейін жан-жақтан қолдау көрсетсе, сонымен адам. Отбасылық қолдау өте маңызды. Ал уақытты қалай пайдалануға болады? Мұны сұрап отырғаным, мысалы, ер адамдар өзіне оңаша жағдай жасай алады, түнімен оқуы мүмкін, жазуы мүмкін, әйел адамдарда енді үйтірлігі болады. Тамақ, балашаға, сабағы, осы жағынан сіздер қалай пайдаланып отырсыздар уақытты? Ұйқыны азайтуға тура келеді. Түнгі уақытта балалар ұйықтағаннан кейін жасайсыз. Сізде қалай? Менде де осы жұмысқа келгенде арасында жасап алып, ана бос уақытым болса, сонда жасап алып, одан кейін таңда немесе түнде балдардың ұйықтаған кезінде бос уақытымды сондай пайдалануға тырысам. Сіз бір балаңызға аяғыңыз ауыр кезде немесе босанғаннан кейін болу керек Германияға сапардан қалып қойғансыз, үш айлық білім жетілдіру сапарынан. Сіздерде бола ма, мысалы, осыдан кейін бір мүмкіндікті жіберіп алғандай сезім болып, мына бала болмағанда мен өтер едім, бүйтер едім дегенде, әлде болмай ма ешқашан? Балаға болмайтын шығармын. Балаға жоқ, ондай өкініш болған жоқ. Енді негізі бағанағы Германияға пландап қойған іссапарымыз, докторантураны оқып жүргенде екінші курста біздерге үш айлық бағанағы стажировка, шетелдік стажировка өтуіміз керек. Сол кезде аяғым ауыр болды да, мен бағанағы бара алмай, былай-былай тырмысқанмен, бағанағы бір екі айға барып келумен, барып келейін дегенмен де олай үйлеспеді. Сондықтан мен үшінші курста осы жақын Уфа қаласын таңдадым. Одан кейін сол баламды, ана айлық баламды алып, өзімнің мамамды ертіп, анаммен сол үш ай сол Уфада өткізіп келдік. Германия болмағанмен Уфа қаласында. Уфаның климаты, ана табиғаты біздің Атыраудікіне ұқсас екен. Өпеңіз қаншада болды өзіңізде? Алтай. Алтай. Алтай болды, иә. Алтай болды, сол баламен самолетпен данағы Москва арқылы барып, ұшып барып, сол Уфанында көріп, ол күлет, ол данағы ол қызым, данағы қасымда группаластарым доктор Гүл деп, данағы бәрін Астанада да бірге университетке барып жүрді, данағы зерттеу жұмыстарын жүргізгенде де коляскімен ертіп барып, автобуспен ертіп алып жүрдім. Сондықтан енді сондай банағы бәріне де үлгеруге болады деген де айтуға болады осындай кезде. Қалай? Болайын десе бәрі болады. Яғни сіздер мына қызмет барысындағы үш айлық, жарты жылдық, бір жылдық ұзақ сапарларға не балалар тапсырып кетесіздер, жаңағы сіздерді қолдап отқан жақын жуықтарыңызға, немесе бірге алып жүрерсіздер, және оған қарайтын адамды бірге алып жүрерсіздер. Ал мысалы, кейбір өнер адамдары балаларын айтып жатады ғой, мысалы, ұлымның, қызымның өнер жолына түскенін қаламайын деген сияқты. Сіздерде ондай сөз айтыла ма, сіздер тарапынан, мен мына баланың ғылым жолына түскенін қаламайын дегендей? Ондай жоқ. Онда енді пока балдарымыз мектеп бітіре алған жоқ, сондықтан ондай шектеулер қойып атқан жоқ. Енді әрбір баланың өзінің несібесі болады ғой, өзінің таңдауымен түсу керек. Бірақ қарсы болмайсыздар? Қарсы болмаймыз. Ол ғылым қайта жақсы ғой, ғылым жаңалыққа келеді, ғылым адамның өмір сүруін жеңілдетеді. Оған қолдау болмаса қарсылық жоқ. Себебі өзіміздің ата анамызда ешқандай қарсылық білдірмеген. Бұрын тарихтан білсеңіздер, мына әйел адамдардың ғылымға келу жолы қиын болған, иә? Өткен ғасырларда. Қазір бұл стереотип болып қалды ма, әлде бір қандай да бір кедергілер байқалады ма? Қалай ойлайсыздар?
мысалы, ер адамдар тарапынан түсінбеушілік деген сияқты. Ондайлар әрбір отбасына байланысты болар, енді ер адамдардың да... Ағылыми ортада, қоғамда ондай байқамайсыздар жылай ма? Ешқандай шектеу, ол бір ер адамнан кем болып қалдық, артық болып кеттік деген жоқ, бәрі тең сияқты. Әркім өзінің бағытында, өзінің тақырыбымен айналысып жатырады, оған ешқандай кедергі жоқ. Енді интервью соңында дәстүрлі сұрақ, алдағы жоспарларыңызбен, соның ішінде ғылыми жоспарларыңызбен бөлісе кетсеңіздер. Менде алда жоспарым осы диссертациям бойынша монография жазу жоспарлап отырмын. Осы жылы немесе келесі жылға қарай берса сол диссертациямды ары қарай жалғастырып монографияға шығарсам деген ойым бар. Жазира ханым, менде сол диссертациямды бітіргенмін, сол енді монографияны да аяқтап қойдық, соны ағылшын тілінде шығарам ба деген ой бар. Жалпы енді біз осымен шектелмейміз, біздің ғылыми зерттеуіміз одан сайын тереңдеп, бағытымызды барынша жетілдіре береміз. Патент алу бойынша бағанағы өзіміздің ғылыми жұмыстарымызға авторлық куәлік алу, оқулық шығару, бағанағы Қазақстан Республикасының бағана үздік оқытушысы деген конкурстардың неше түріне қатысу, ғылыми жобаларға қатысу деген сияқты процестер бізде тоқтамайды. Алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге көп рахмет. Сіздер мынау отбасы, қызмет, ғылым деген үштағанды ұстап отырған өздеріңіз сияқты және басқа да қыз келіншектерге үлгі деп айтсам, пафос деп ойламаймын. Рахмет. Сау болыңыздар. Рахмет сіздерге.